80 миллион теңге. Қостанайлық кәсіпкер жергілікті әкімдікпен дауласып, ақшасын ала алмай жүр. Ол орталық саябақтың кіре беріс бөлігін сәндеп, безендіру жұмысын 4 ай бұрын басы аяқтаған. Бірақ содан бері қолына көк тиын тимеген. Қазір белшесінен қарызға батқан кәсіпкер банкроттың сәл алдында тұр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз баян етеді. Мәлік Бұтабаев бұған дейін мемлекеттік тапсырыспен байланысқан емес, тек жекеменшік компаниялармен жұмыс істеген. Өткен сәуір айында тендерге қатысып, орталық саябақтың қарсы бет бөлігін безендіру міндетін мойнына алады. Бірден 19,5 миллион теңгеге қажетті материалдарды сатып алған. Ал бір аптадан соң тапсырыс беруші кенеттен келісімшартты бұзу жөнінде шешім шығарады. Вместо того, чтобы келісімшартта қызмет көрсету дегеннің орнына жұмыс істеп жазылып кеткен. Бұл енді өздері жіберген техникалық қателік. Содан кейін келісімді бұзамыз деп қысым жасала бастады. Біз оған да көндік. Тек кеткен шығынды өтесеңдер деген шартымызды айттық. Бірақ әкімдік кәсіпкердің шығарған қаржысын қайтарған жоқ. Мердігер бастаған ісін аяқсыз қалдырмай жалғастыра берді. Тамыз айында нысан толық тапсырылғанымен, әлі күнге атқарылған жұмыс актісіне қол қойылмаған. Акт бойынша мен бәрін тапсырдым. Олар қабылдамайды. Нақты келісімшартқа сәйкес тиісті мерзімінде әкімдік кеңсесіне апардым. Өз міндетімді орындадым. Күзде сот тартысы басталды. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі мемлекеттік сатып алуға қатысты келісімшартты бұзу жөнінде арыз түсірген. Ал кәсіпкер атқарылған жұмыс актісін дұрыс деп тану жөнінде қарсы талаппен шықты. Әкімдіктің талабы қанағаттандырылған жоқ. Екінші тараптың атқарылған жұмыс актісі заңды деп танылды. Экономикалық соттың шешімімен келіспеген әкімдік өкілдері мен прокурор апелляциялық шағым түсіріп, ол облыстық сотта қаралды. Азаматтық істер жөніндегі сот алқасының қаулысына сәйкес алғашқы шешім өзгеріссіз қалдырылды. Сонымен әкімдіктің кәсіпкерге жалпы берешегі 80 миллион теңгені құрайды. Оның 6 миллионы жұмысшыларға еңбекақы қарызы. Помимо того, что должен по зарплате. Оның сыртында материалдар үшін қарызымыз шаш етектен. Егер сол компаниялар бізді сотқа бергенде банкротқа ұшырарымыз анық еді. Мердігерге тиесілі қаржыны береме жоқ па, ол жағы белгісіз. Әкімдіктегілер қандай да бір түсінік беруден бас тартып отыр. Ал кәсіпкерлер палатасындағылардың айтуынша, мемлекеттік сатып алуда осындай түйткілдер аз емес. Мемлекеттік сатып алуға қатысты кәсіпкерлерден түсетін шағым талаптар жыл ішіндегі арыздардың шамамен 15%-ын құрайды. Жыл басынан бері сотта мемлекеттік сатып алуға қатысты 1000-нан астам іс қаралған, соның 430-ы кәсіпкерлер пайдасына шешілген. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы.